Білесіңдер ма, когда мен мына жерде жүргенде, қыздармен жүргенде бір елес көрдім. Соны көлге бара жатырмыз бәріміз. Достар, сәлем! Бізде мына жерде жаңадан үй салынып жатыр, міне, осындай. Осы жерден Тансұлу алдында қыздармен, подружкалармен ойнап жүргенде «привидение көрдім» деп. Мен айтамын: «Ондай привидение жоқ, мама, шын көрдім» деп келді қыздар. Соны тексеруге барамыз, бізбен бірге болыңыздар. Достар, біз жаңағы үйді көруге, тексеруге бара жатырмыз. Даянаға уже страшно. Я Жанчикті привет. Қазір Бексұлтан, сен ол привидение көрдің бе? Привет. Даянаға уже страшно. Бексұлтан, саған қорқынышты ма? Жанчик, тебе не страшно? Нет. Қазір Көріп тұрмын ғой. Қазір привидение көреміз ана новый домнан. Новый дом емес, жөндегенде заброшка. Иә, жаңадан үй салынып жатыр ғой сол жерден. Алдында Тансұлу көрді ғой, Даяна сол жерден подружкаларымен барып көріпті. Проходите, проходите. Подружкаларымен барып көріпті. Даяна, смотри. Сосын кейін мына жерге жылап келді: «Мама, ана жерден елес көрдім» деп. Жаңадан үй салынып жатыр ғой мына жерде. Достар, жаңбыр жауып тұр әлі. Иә, біз шыққанша уже жаңбыр жауып кетті. Лайктарын басыңдар, каналға тіркеліңдер. Және подписка жасаңдар. Бізде, міне, достар, қазір мына жерде үйдің артында осындай заброшенный заброшка бар. Яғни жаңадан үй салынып жатыр, балалар заброшка деп атайды. Ал Бексұлтан, сен ішіне кіресің ба қазір? Мам, бер. Мам, бер. Бексұлтан, сен ішіне кіресің ба қазір? Иә. Бейбарыс, сен ше, привидениені қарайсың ба сен? Привидениені сен ішіне кіріп қарайсың ба? Елес бар ғой ана ішінде. Ана несі жоқ, короче. Қандай көрдің, Тансұлу, айтсашы. Короче, аяғы жоқ. Қазір айтамын, жылап қаламын. Айтсашы дұрыстап. Короче, мына жерінде көйлек, аяғы жоқ. Көйлек, аяғы жоқ, қара ма, цветі қандай? Короче, басы бетін көрген жоқпын. Бексұлтан, сен көрдің ба? Бексұлтан тоже осы маңайда ойнайды, осы үйдің маңайында, бірақ Бексұлтан көрген жоқпын дейді. Бірақ достарынан естідің, иә, тоже? Күнде қараймын Бекмұхаммедтің, жоқ, вообще көрмейді. Бірақ бар сияқты. Даяна, сен елесті көрдің ба негізі? Мам, мен анау артынан анау заброшка, анау үшінші сол жерге барамыз ма? Міне, мына жерге. Бірақ мынаның ішінде жұмысшылар жұмыс істеп жатыр ғой, стройка жасап жатыр. Бірақ көріп жүрген жоқ олар. Иә, мына жерде жұмысшылар жұмыс істеп жатады күндіз жарықта. Достар, олар кеткенін тостық, олар кетті. Енді мына жерден кіруге бола ма екен, соны қарап көреміз. Даяна, тебе вообще не страшно, что ли? Че ты танцуешь? Бексұлтан, сен елесті көріп көрдің ба негізі? Бір кезде көріп көрдім. Шын көрдім. Болмайды ғой. Шын көрдім, бірдеңе сары жүгіріп барған. Үй, достар, бергендер, Даяна, Жанчик. Достар, біздің Өскеменнен Тансұлудың, Бексұлтанның сестренкасы мен бауырлары келген. Солар тоже елесті көреміз бізде, бізде сендермен бірге барайықшы деп, соны ертіп алдық. Олардың мамалары бар. Привидение. Я верю, потому что мен көрдім. Мен көрген жоқпын. Ана деді. Жанчик, сен ше? Я верю. Я Верь? верю. Потому что когда в заброшке без конца, блин, какие-то привидения появляются, само все падает, блин. Когда я один дома был, у меня там вещи на кухне что-то падали. Ужас. Даяна не верит в привидения. Кім? Но когда что-то падает на кухне, мне все равно, потому что Дарья тоже не спит иногда по ночам, просто мне страшно иногда. Да? Үй, ондай нәрсе айтпайды камераға. Қазір енді, Даяна, Жанчик, Бексұлтан, қараңдар. Енді қазір ананың ішіне кіріп қарау керекпіз ғой, привидение бар ма, жоқ па? А? Ішін кіреміз ма? Ішіне кіру керекпіз ғой. Ғой. А? Болмайды ішіне. Болады. Жоқ. Ана жұмысшылар кетіп қалды ғой, енді біреуіміз кіріп қарау керекпіз ғой. Кім кіреді ішіне қазір? Мен, мен, мен бірінші. Мен бірінші. Я смелый, понятно. Үй, машинадан байқаңдар, бері таман тұрыңдар. Болмайды. Болмайды. Или Тансұлу, сен өзің кіріп көресің ба? Сен самый үлкен сенсің ғой. Ал. Я писаю. Сен, Тансұлу, сен кір ойынша, сен көрдің ғой. Мен қорқып. Мына жерден, ей, Бексұлтан, Бексұлтан, жүріңдер, мына жерден көріне ма бірдеңе? Жанчик, дай, кім? Бейбарыс, бергендер ол жерден. Қазір сендер привидение алып кетеді, бірге жүреміз. Ма, мен секіре аламын үстінде. Ну, адамдардан ұялып отырмын. Ана ұрсады деп, штраф салады деп. Жүріңдер, жұмысшылар кетті ма, бірінші қарайық. Мен Берген. Достар, короче, міне, сендерге жақыннан көрсетейін. Я прям первым. Сендерге жақыннан жұмысшылар кетіп қалды. Жұмысшылар кетіп қалды ма? Мына жерде еще камера тұрады ғой, Бексұлтан. Ана охранник болуы мүмкін. Охранник болуы мүмкін, бізге қазір кіргізбеуі мүмкін. Жүріңдер, мына жерде сыртта немесі жоқ па екен? Камерасы көрінбей ма? А, міне тұр, достар, камерасы. Тағы да ана жерде бар. Міне, короче, мынандай камера бар. Біз компьютер бірдеңе, если оларда бірдеңе алып алсақ, біз олардан қарай аламыз компьютердан. Ұрлап алсақ бірдеңе. Жаңбыр себелеп кетті еще, достар. Жердің бәрі. Міне, достар, мына жерден кіргізбейді екен, камерасы бар. Сондықтан арт жағынан барып қарасыз. Достар, бүйтіп айналып барайық ма, бар ма деп. Достар, ана жақтан қарап көрейік. Может, сол жерден көрінеді шығар. Жүріңдер. Жүріңдер, ана жақтан айналып қарап көрейік. Ол жақта тоже камера бар ма, жоқ па? Бар. Бар. Вон там. Ән, мам. Қайсысы? Көріп тұрсың ғой камерадан. Ән, достар, ән, көріп тұрсың ғой. Ана. Ан, берсін. Аха. Ан, берсін. Міне, осы осындай камерасы бар екен. Ар жақтан да кіре алмайтын сияқтымыз ғой қазір. Дегенмен ана екінші этаждан көріп қалдым. Тағы да бесінші этаж деп, есік ашылып жабылды деп айтты, айтып жүрді. Достар, ана жерде мен бірдеңе көріп қойдым. Қай жерде? Мен ана жерден бір нәрсе, былай жүгірген нәрсені көрдім. Қайсысы? Ана бесінші этажда ма? Короче, сол этажда. Бесінші этажда жаңа былай, прям былай ақ нәрсе сразу өтті. А бізде бұрында шын болды, сары нәрсе бірдеңе жүгірді. Жүріңдер, достар, кішкене мына жаққа қарай барып көрейік. Өйткені мына жанынан дұрыс. Ана жерде иттар бар кішкентай. Милый ғой. Қаппайды только. Там футбол, Бекхутан, они счет. Они Қараңдар, Жанчик, қараңдар. Может, қазір шығатын шығар, біреуге көрсетілетін шығар. Жаңа ана жерде есік ашылып жабылды бірінші этажда. Қай жерде? Ана бірінші этажда. Сосын тоқтап қалды. Ол жай ғана просто гель ғой. Ой, ол привидение. Достар, бірдеңе өткен сияқты, қараңдаршы. Ана жерде. Мына үшінші этаждың Қайда? Үшінші этаждың мына балконы бар ғой, балкон салып жатқан сол жерде. Что-то кірейік ма? Қарашы, Бексұлтан, ана жерден. Мам, қайдан? Қайда? Мына үшінші этаждың терезесінен қараңдаршы, бірдеңе тарс ете қалған сияқты. Көрсет қолмен камерадан. Балконға ма, терезеге ма? Қайсым? Балконның терезесінен. Жанчик, сен көрдің ба? Мен көрген Дұрыстап қарасаңдаршы. Көрдім. Бір ана жерде шар нәрсе жабысып қалып тұр. Беспокоить етіп жатырмын, достар. Бексұлтан, бір жерден тістеп алды. Ол көшеде жүрген иттер ғой, ол привидение ондай болмайды, Бейбарыс. Достар. Аны көрдім. Тансұлу, көрсетші маған. Ой, Тансұлу, айтшы. Сендер өтірік айтып отырсыңдар. Өтірік айтып отқан жоқпыз. Мен көрдім жаңа. Білмейсің де көрдім. Там кот, что ли? А? Я что-то там вижу. Какое-то лицо. Бексұлтан, көрдің ба сен? Слон. А нет. Аны тағы да шықты, басын көрсетті, көрдіңдер ме? А, иә. Көрдің бе, Тасыл? Мен көрдім, ана жерде былай басы шығарды былай. Қай жерге қарау керек? Анау. Бесінші этажда, короче, они. Достар, қазір бар ғой, бір привидение шыққан кезде қашуға дайын тұрыңдар, ұқтыңдар ма? Кім қалып қояды өзі жалғыз, привидение соны алып кетеді, өйткені жалғыз болған кезде Соның ішіне неге жалғыз қалған кезде кім қаша алмай бір нәрсе көрген сияқтымын жаңа, когда біздің мамамыз бір нәрсе айтып жатқанда, тағы да былай былай жүгіріп кетті. Жоқ, қазір привидениені көріп қалғанда Бейбарыс Бірдеңе дауыс естідім. Ол привидениенің дауысы сондай Бүйтіп болады. саған «Ей» деп отырғанда, бірдеңе дауыс шығып кетті ғой ана жерде. Әнән тағы да көрдіңдер ме? Әнән тағы өтті. Бексұлтан, сен қазір жүгіре аласың ба? Иә, қатты жүгіре аламын. Қазір привидение атып шықса Мен жаңа алдымыздан бір нәрсе көрген сияқтымын тағы да, короче. Мама, мен камерадан көрінбей тұрмын. Камерадан көрінбейді ол, ана терезеден қарап тұрмасаң. Қазір қазір Бексұлтан, қазір алдымыздан привидение аппақ болып елес алып атып шығса, сен не істейсің бара жатсаң? Мен қатты қашамын. Я там что-то вижу. Қайсысы? Вон. Там что это такое? Қай жерде? Какое-то большое лицо там. Вон, собаки как будто. Вот смотри, вон, смотри. Взяли на третий этаж, ой, на четвертый этаж и поверни немножко налево, вон там. А нет. А нет. Сен көрдің ба? Жаншик, қазір алдыңнан привидение атып шықса, не істейсің? Ал не істейсің, жылайсың ба? Әні, Бексұлтан! Тез, тез жүріңдер ей. Көр, қазір көріп қойса, сені алып кетеді ол. Қатты көре. Достар, қазір бар ғой, үй жаққа кім ең арт жүгіргеннен ең артта қалып қояды, соны привидение алып кетуі мүмкін. Жаңа мен өйткені артымнан жүгіріп келе жатқанын көрдім, сондықтан қашамыз. А, Бексұлтан, Бейбарыс, қаш, бұл тез. Мам! А? Ана жерде біреу есік ашты, атын жапты кешкіне. Артыңнан келе жатыр ма сенің, Аржан? Жоқ, қартымызда. Жаңа ашық. Ол менің тінкам болуы мүмкін. Қашамын. Достар, сіздер елесті өздерің көрсеңдер, комментарийға жазыңдар, а біз өзіміз қаша береміз. Біз үйіне пока что қаша берейік. Если сендер де елесті көрсеңдер, комментарийға жазып көріңдер. Я. Біз пока что үйге кеттік привидениеден. Подумал, что это Бексұлтан.